Ұлағат достас, Атырау облысының құрметті азаматы, КСРО халық мұғалімі профессор Хусейн Айтқалиевті еске алуға арналған тағылымды кеш өтті. Іс-шараға Атырау облысы білім және ғылым қызметкерлерінің кәсіптік одағы мұрындық болды. Махамбет ауданына қарасты Алға ауылында өткен жиынға облыстағы білім беру мекемелерінің ұстаздары, кәсіп одағы ұйымдарының жетекшілері, Хусейн ағаның шәкірттері қатысты. Абыз ұстаз тұрған үйдің маңдайшасына ескерткіш тақта қою рәсімінен басталған шара Алға орта мектебінде жалғасты. Қонақтар атаулы мектептегі КСРО халық мұғалімінің өмірі мен ғылыми педагогикалық және шығармашылық ғұмырнамасынан сыр шертетін ұстаз жолы атты шараға қатысты. Шығармашылық шабытымен ерен еңбегімен танылған ұстаздың ғұмыры ұрпағына өнеге. Мектепте қолданған құндызаттары естелік суреттерінен жасақталған мұражай, сынып бөлмелері таныстырылды. Сонымен қатар жиналғандар Қазақфильм киностудиясы Хусейн ағаның өмірі туралы 20-шы ғасырдың 80-ші жылдарының аяғында түсірілген деректі фильмді тамашалады. Алға селолық мектебі бүкіл облыс мектептерінің тәжірибе тарататын мектебі болып еді. Республикадан талай қонақтар келіп, осы Хусейннің мектеп сабақтарына кіріп, оған өздерінің бағаларын берген еді. Мінекей бүгінгі күні 92 жыл болғанда, туғанына 92 жыл болғанда Хусейннің ауылда тағы бір үлкен шара өтті. Осындай үлкен шара бүкіл республика бойынша таратылса екен, республика халқына жетсе екен деп ойлаймын. Хусейн әр уақытта біздің жүрегімізде. Облыстық шара Алға ауылдық мәдениет үйінде Хусейн Айтқалиевке арналған қалдырған ізің мәңгілік атты салтанатты жиынмен жалғасты. Қонақтарға жерлес қаламгер Сәтқали Әуелбаевтың аманат драмасынан үзінді қойылды. Онда халық мұғалімінің балалық және жастық шақтағы бейнесі көрермен алдында шынайы сахналанды. Кейін Хусейн Айтқалиевке арналған үздік педагогикалық қызмет үшін төсбелгісіне облыстың үздік 34 ұстазы лайықты деп танылып, салтанатты түрде табысталды. Комиссия 34 мұғалімнің жұмысын талқылап, осы ағамыздың атындағы төсбелгіге лайықты деп тапты. Енді оның ережелері бар, әртүрлі шығармашылық та есептелінеді. Мақсатымыз педагогикалық ағамыздың жұмысын насихаттау, жас ұстаздардың тәжірибелерін кеңінен насихаттау, жалпы мұғалім дейтін ұстаздың қызметін, еңбегін жоғары бағалау. Ұлы мағжан айтпақшы, алты алаштың басы қосылса, төр мұғалімдікі дейді. Сондықтан біз қолымыздан келгенше, облыстың салалық кәсіподақ ұйымы барша мұғалімді төрге шығарғымыз келеді. Ұстаздың ұлағатты тәрбиесіне нәр алған талай шәкірті халық қажетіне қызмет етуде. Солардың бірі Алға орта мектебіне 1980 жылы түлеп ұшқан. Бүгінде Индер ауданы Есбол ауылындағы Жамбыл орта мектебінде қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ беретін Мереке Көшенова. Халық театрының белді мүшесі болды. Ол кезде бірнеше пьесаларда үлкен рөлдерде ойнап, сол рөлдердің шынайы шығуына өзіндік үлесін қосқан болатын. Ауыл халқын да осы іске тартып, ауыл халқының бос уақытында, еңбектен тыс уақыттарда мәдениетпен, өнермен біте қайнасуына үлкен үлес қосты. Ағайымыз әр уақытта бізге үлгі. Әр уақытта оның ісін біз мәңгілік есте сақтаймыз. Салтанатты шараға қатысушылар Хусейн Айтқалиұлының өнегелі өмір жолын айтып, ізгі тілектерін жолдады. Ғибратты ғұмырын жас ұрпақ тәрбиесіне арнаған жанның ұрпақтары да өз ризашылықтарын жеткізді. Шара соңында ауылдың өнерлі жастары жергілікті ақын сазгерлердің ұстазға арнаған әндерін шырқап, қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Айзадағабит Қазбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.